Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып ғаламшар сипаты. Описание планет. Жаңа сөздер. Новые слова. Напиши в словарь и выучи. Күн жүйесі. Солнечная система. Түзу. Прямой. Бірінші тапсырма сөз жұмбақты шеш. Отгадай кроссворд. Тігінен по вертикали. Күннен кейін алтыншы тұрған ғаламшар. Планета, которая стоит после Солнца шестым. Екінші сұрақ. Күннен кейін жетінші тұрған ғаламшар. Седьмая планета. Жарқыраған ең ыстық жұлдыз. Сверкающая самая горячая звезда. Көлденеңнен. По вертикали. Ғаламшарларды зерттейтін ғалым. Что изучает планеты? Ғаламшарлардың орналасқан аймағы. Расположение планет. Күнге ең жақын тұрған ғаламшар. Самая близко расположенная планета к Солнцу. Екінші тапсырма. Фотосуретке қара. Күн жүйесіндегі ғаламшарлар неге ұқсайды? Меніңше, ғаламшарлар сымға таққан моншақтар сияқты. Меніңше, ғаламшарлар түзу сызық бойымен келе жатқан мәшине сияқты. Сен қалай ойлайсың? Үшінші тапсырма. Мәтінді түсініп оқы, не туралы екенін айт, прочитай текст. Күн жүйесінде орналасқан ғаламшарларды алыстан телескоппен бақыладым. Міне қызық, күннің айналасында ғаламшарлар түзу сызық бойымен күнді айналады. Олар сымдағы дөңгелек моншаққа да ұқсайды. Меркурий мен шолпанды жерден бақылау өте қиын. Астрономдардың айтуынша, ғаламшарлар туралы мынадай мәліметтер бар. Қоңырқайдың шамамен 60 серігі бар. Ол ең күрделі сақиналары бар ғаламшар. Жердің табиғи серігі ай. Ең қызығы, шолпан барлық ғаламшарлар айналатын жаққа кері айналады. Шолпан күн мен айдан кейінгі ең жарық ғаламшар. Я наблюдал на телескопе планеты, расположенные в Солнечной системе. Вот интересно. Планеты кружатся вокруг Солнца одной прямой линией. Они похожи на бусы. Очень сложно увидеть Меркурий и Венеру из Земли. По исследованиям астрономов есть такие информации про планет. У Сатурна примерно 60 спутников. Это планета с самыми сложными кольцами. Природный спутник Земли – Луна. Самое интересное, что Венера крутится наоборот в другую сторону, напротив всем планетам. Венера – самая светлая планета после Солнца и Луны. Төртінші тапсырма. Сөйлемдерді оқы, толықтырып жаз. Вставь пропущенные слова. Ғаламшарлар түзу сызық бойымен күнді айналады. Олар сымға таққан дөңгелек моншақ сияқты. Қоңырқайдың шамамен 60 серігі бар. Жердің табиғи серігі ай. Күн жерді тәулігіне бір рет айналып шығады. Шолпан басқа барлық ғаламшарларға қарсы айналады. Бесінші тапсырма А. Төменде берілген сұрақтарға жауап болатын сөздерді мәтіннен теріп жаз. Бұл балалар септік жалғауының сұрақтары. Найдите в тексте слова, отвечающие на эти вопросы. Бесінші Ә тапсырмасы. Берілген сөздерге қосымша жалғап жаз. Просклоняй эти слова. По падежам. Ғаламшар, кеңістік, телескоп, ғылым, тозаң. На этом мы закончили урок. Подпишись на канал, чтобы не пропустить следующий урок. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол.